Өзгеде ақпарат Көлбек ауданында Мағжан Жұмабаевтың туғанына 130 жыл толуына орай ғылыми тәжірибелі конференция өтті. Шарана облыстық мәдениет басқармасы және Шығыс Қазақстан лингвистикалық орталығы ұйымдастырды. Жиынға қалалық аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімдерінің қызметкерлері қатысты. Глубокой аудандағы Абай атындағы мәдениет үйінде Мағжан және Алаш арыстары атты конференция өтті. Конференцияда Мағжан Жұмабаевқа қатысты әртүрлі тақырыпта баяндамалар көпшілік назарына ұсынылды. Шараның мақсаты ақынның шығармашылығын таныту арқылы оның ақындық тұлғасы мен философиялық ойларынан нәр алу. Біз бұл конференцияға баяндамашы ретінде өзіміздің үлесімізді қосуға келдік. Бұл конференцияның бүгінгі ұрпаққа берер тағылымы өте зор, себебі Мағжан Жұмабайұлы қазақ халқының жарық жұлдызы, шолпандай жарқыраған ақыны биыл 130 жылға толып отыр. Мағжан Жұмабайұлы шығармашылығында алаш тақырыбы, түрік тақырыбы жарқырап, атойлап тұрады. Мағжан Жұмабаев қазақтың ғана емес, тұтас түркі жұртының мақтанышы. Ақынның отанға деген шексіз сүйіспеншілікке толы жырлары халық жүрегінен орын алып, руханиятымыздың алтын қорына енді. Сол себепті оның шығармашылығын терең зерделеп, жан жақты дәріптеу керек. Енді бүгін білесіздер, ауданымызда Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығы және мынау алаш қайраткерлерінің биыл 100 жылдан асқан тарихи кезеңі аталып отыр. Өткелі отырған бұл шараның маңызы зор, өйткені жалпы алаш идеясының өзі тәуелсіздік деген тұжырым болса, ол бүгінгі мәңгілік ел идеясымен ұштасып жатқан, білесіздер, оны жақсы ұрпаққа айту керек, көрсету керек. Мағжан әлемі мәңгілік әлем тақырыбында сөз сөйлеген Анна Яковлева жиынға келушілерді таңғалдырды. Анна Яковлева мәдениет үйінің әдіскері, мемлекеттік тілде еркін сөйлейді. Мен негізі қазақ тілін мектептен бастап, оқуды бастадым. Ал одан кейін өз оқуымды қазақ тобында жалғастырдым. Бүгінгі осындай өте маңызды бір шараға қатысып, өте жақсы әсер алдым. Өйткені Мағжан Жұмабаевтың барлық шығармашылығы өте үлкен патриотикалық сезімге толы және жастарды отан сүйгіштікке, бірлікке шақырады. Шара соңында ғылыми тәжірибелік конференция қатысушылары алғыс хаттармен марапатталды. Өлмейтұғын сөз қалдырған ақынның мол әдеби мұрасы талай буынға өнеге болар сөзсіз. Оның өміршең өлеңдері халықпен бірге жасай береді, дейді ұйымдастырушылар. Шынар Дүйсенғали, Тимур Очиски, Алтай ақпарат.